Сколько нужно время для того, чтобы сделать? Туғанын шашы бір ақыздар үшін шашын түктеу күнделікті өмірінің бір бөлігі. Өз басым осы уақытқа дейін шашының тік болғанын қаламайтын бой жеткен көрмедім. Мұндай жағдайда бізге көмекке осы кератин келеді. Бұл процедура алғаш Бразилияда пайда болған. Дегенмен кейінгі кезде 15 жылда бүкіл әлемді жаулап алды деуге болады. Қазір кератинге жүгінетін қыз-келіншектер өте көп. Бәрінің шашы бюро деп айта алмаймын. Көбі шашын жел, түтін сияқты сыртқы әсерден қорғау үшін келеді. Сондықтан бұл шаш күтіміндегі маңызды қадам. Өз ісінің маманы бұл шараны емдом ретінде қарастырып отыр. Расында да солай ма? Біз бұл тұрғыда аз кем ақпарат жинастырып көрген едік. Кератинді тіктеу ешқандай химиялық қоспаларсыз жасалады. Кератин шаштың, тырнақтың және терінің мүзге қабығының құрамына кіретін ерекше тығыздыққа ие бүлкілдегі ақуыз. Шашқа арналған кератиннің құрамына басқа да пайдалы заттар кіреді. Оның құрамында бірнеше формулалы ақуыздар бар. Басқаша айтқанда, оны сұйық шаштар деп айтсақ та болады. Сол себептен кератин шашты қалпына келтіріп, шаштың құрылымына әсер етіп, мүзге қабатты өзгертуге де сеп бола алады. Шаштың 90% кератиннің тығыз ақуызынан тұрады. Сондықтан шашыңызға кератинді түзету немесе қалпына келтіру жасаған кезде қоспа осы ақуызды тығыздап, серфинді функцияны жоғарылатады. Процедураны жасаған соң шашты 72 сағат ішінде жууға және 3 күн бойы өруге, түйуге және тағы басқа шаш үлгілерін жасауға болмайды. Шаш түзететін құрал құрамының кей компоненттеріне аллергиялық реакция болуы мүмкін. Сондықтан құрылғының құрамына байланысты көзіңіз қызарып, жас келуі мүмкін. Уақыт өте шаштың ұштары сына бастайды. Соның себебінен ұшын қиюға мәжбүр боласыз. Егер шашыңыз тым қалың болса, процедура нәтижесі ойлағанда ұзақ сақталмайды. Бас аяғы 2-3 сағаттың ішінде шашыңыз сау әрі әдемі болады және бұл әдемілік 3 айдан 6 айға дейін жалғасады екен. Ескертетін жайт, шашыңызды тек өз ісінің білгір мамандарына ғана сеніп тапсырыңыз, әйтпесе опық жеп қалуыңыз әбден мүмкін. Әдемі болып жүріңіз.